ya? Ilinga ауылға baramız. Ya, aslında sularını kuvası dedim. Balakada balmayım. Ертең балабақшаға барасың ғой. Ертең 1 июнь маусым несі болады. Балалардың күні болады ертең. Ya, балалардың күні бар. 8 наурыз ол мамалардың мерекесі. Ертең балалардың мерекесі. 7 мамыр ол ұл баланың, ya? Akan. Suray. Mama и папаны suray deyince balmayız. Mama açındı. Suray deyince sulaydı. Mamalar, ata, aci. Sosun. Сестрада Сіңлісі. Нет, қарындас. Карандас. Данеля, мама қалай қазақша болады, мама? Анашым ғой, ya? Жоқ. Анашым дешеш маған. Қалай? Мамасы. Мамасы дейсің ба? Ол апай айта ма, мамасы? Я. Жақсы, ладно, онда мамасы боламын, ya? Или анашым ол жақсы ма? Мамасы жақсы, ya? Жақсы, мамасы деп. Айтшы, тақпақты айтшы тағы да, маған өте ұнайды сенің тақпақты. Ikisinde balım, dönce kapkap, kalkmagan. Bese gövne çibitap, bese gövne avnagan. Tabili de senin, uyu çöbi senin. Odan senin gibidir. Ay canım sol benim, kişkiler benim balam benim. Ben yaka aş. Gelmezine kış. Sonra kana bayımdı. Agalata otandı. Sabırsızı bilirdi. Müldel tayna, müldel tana. Soğamızda otandı. Ben yaka aş. Gelmezine kış. Балалар, Soğuk benim babam. мен видео түсіріп жатырмын, кішкене ақырындап сөйлеңдер. Тек қана қазақша сөйлейміз, жақсы ма, балалар? Soğuk. Мен Данеля жақсы сөйлейді. soğuk. Жаным сол мен. Мен Васия. Қазір кімге бара жатырмыз біз? Бізде Россиядан, Москвадан кім келді? Ой, Акын. Луина келді, ya? Я. Луина. Біздің жақсы Қазақша сөйлесіңді. сөйлейміз, қазақша сөйлейміз. Оны қазақша үйретеміз, ya? Луинаны қазақша үйретеміз ғой? Неге? Әкем дұрысыға суайды. Мен қазақша жоқ. Мен Россия, сен дұрай. Жоқ, ол метис қой. Ол и қазақша, и орысша біледі. У нас много стран теперь. Нам приезжают очень много стран. Мама класса был ека эштот, был ека эштот. Мама кала. Қарап отырмын. Мама кала. Был ека. Данеля, Ай. Данеля, айтшы, Луинаға қазір не айтамыз? Луина, мен сені жақсы көремін. Мен өте ризамын келгеніне, ya? Сені сағындым дейсің ба?
Seni sağındım деп. Слайдом. Акында Просто топтун одну. студентом. Акында удалим. Нені? Удалила. Кімді ударила? Студент. Ударила, қазақша ұрдым де. Оуда мне вот где балалар, где там садикта студент, Димашынды оуда. А, Димаш сенді ұрды? Да. А, Димаш сені жақсы көреді ғой. Сені Димаш жақсы көрмейді ма? Сен айттың ғой, менің жених Димаш деп. Жоқ, Димаш емес пе? А кім ол сонда? А, кішкентай Димаш. А үлкен Димаш. Жақсы ма? Апай қалай айтады? Данель, апай қалай балабақшада айтады? Көрсетші. Мама, Аужан, а қазақша. как по-английскому вода? Water. А как ты? Данеля, айтшы балабақшада апай қалай айтады саған? Ұйықта деп. Я, қалай айтады? Ұйықтаңдар балалар, қалай айтады? Жатамыз дейді, я? Сосын не айтады? Үй жаным. Сосын не айтасыз? Ойыншықтарды қалай жинауға жинаймыз деп қалай айтады? Жина балалар. Жинаңдар, я? Тап-таза болсын, я? А сендер апайға көмектесесіңдер ме? Жоқ, неге? Сіз апайға көмектесу керек қой. А? Сен постоянно папа дейсің ғой. Сен өте папаны жақсы көресің ба? Неге? Кеше папа сені көтерді, я сені папасы. Сен сұрадың көтер деп, я? Папа содан кейін сені көтерді ма? Сен папа жақсы ма? Сен өте жақсы көресің ба папасы? Папасының аты кім? Алмат. Лаура, сен бірдеме бір фраза қазақша айтшы. Бүгін рубрика біз қазақпыз, қазақша сөйлейміз деп. Айт. Не білмейсің? Сен бәрін білесің қазақша. 4-ке бердің ғой госэкзамен. Енді айт, бірдеме қазақша. Қандай сұрақ болды? Қандай нені айттың сен? Тырнақ па? Тырнақ. Аха. Сосын? Әне, келдік. Біз келдік. Мама, откуда это? Это я подарил. Это тетя Селя, она нечаянно оставила в машине, когда я ее довозила. Мама, ты можешь сохранить? Екі өлеңді білем. Екі өлеңді білесің ба? Қандай айтшы? Тихо, сына. Бірінші жазғылдыры және жаз бір куплет. Давай, айт. Какой? Любой. Откуда ты? Жазғылдыры... Тихо, Арахан. Сейчас, подождите. Жазғылдыры қалмайды құстың сызы. Масатыдай құлпыра жердің жүзі.
жан жануар адамзат анталасаң, ата-анадай ержүректінің қызы. Тыйы бұздап, қорада шу, көбелікпен кіспенен сайды тұту, гүлмен ағаш майысып қарағанда, сықдыр қақып бұранда пағады су. Ай жұлдызға жылы жел хабар беріп, жан жануар қуанар тойға еленіп. Дальше я вроде понимаю. Жаным сол, сен несі өте жақсы ғой? Ақ кірпесін Ага. сүлке тастап, жер кілімдер, что-то там, сейчас, өзіне вроде бы шырай беріп. Жаным сол, сенде произношениесі жақсы ғой? Сен вот англиша жақсы білесің, енді қазақша жақсы айтасың. Русский знаю. Русский сен білесің, иә білеміз, а қазақша? Айтшы бірдемені қазақшаны, Атахан, бір предложениесі. Я. Апай қалай айтады? Айтшы. Апа. Жоқ, апай саған. Апай, этот устаз. Я ұстаз. Это... Мектепте ұстаз, не айтады саған? Устаз и мугалим. Мұғалім. Апай, это садики. Устаз это классный руководитель. Так я всех устаз называю, все Устаз? устаз. Устаз это руководитель вы? Ну, например, Асем устаз, Тулат устаз, Анар устаз. Кто там еще есть? Учитель, да? Учитель ғой, учитель. Мугалим. Я. Мұғалім, учитель. Ну, мугалим не Смотри, знаю. мұғалім, устаз, Апай. апай. В общем, көп нелер, я? Жақсы, енді рубрика біздің бітті. Сендерге өте рахмет айтамыз. Лайк басып, бізге мотивацияны жасап, бізге мотивация беріп, лайк, комментарий жазыңыз. Біз бәрінді оқимыз. Біз үшін, Қазақстан үшін, қазақтың несі намыс үшін солай қазір үйренеміз и бәрі жақсы болады. Аумин. Аумин десіңдер.